Ассалаумағалейкум достар, сіздермен Қытайдан сәлемдеме арнасы. Бүгін бізде кезекті сәлемдеме Huawei P8 2017 смартфонына арналған алтын түстес қап болу керек. Бұл сәлемдеменің бағасы 1030 теңге. Ал ашып көрейік. Көпшілік картон қағазбен қапталған сәлемдеме ішіндегі тапсырыстар сынып қалды деп көптеген жаман пікірлер жазған екен. Бізге пенопластпен салып жіберген екен. Көрейік, ішінде сынды ма, сынбады ма. Мынадай бір алтын түстес матовый деп айтады. Қазақша қалай айту керек екенін білмеймін. Қалай әдемі көрінеді екен. Көрейік кәні. Парақша керек емес бізге. Мынау салфеткалар. Мынау экранына жабыстыратын қорғағыш әйнек. Енді смартфонның өзіне салып көрейік. Естеріңізде болса, мен алдында анадай қара түсті қорғағыш әйнек тапсырыс берген болатын. Мінекей, оны салып қойдым, әдемі тұрады. Кәнекей, мынаны салып көрейік, бісміллә деп. Мына жер дұрыс түспей тұр. Өйткені менде қорғағыш әйнек кішкене кедергі жасап тұрған болуы мүмкін. Мына жағы әдемі түсіп тұр. Ештеңе де қоймас. Мына жағында кішігірім андай бір ашық қалып қойды. Мінекей қорғағыш әйнегін алып тастадым. Мінекей алдыңғы камерасы, индикаторларым барлығының орындары ашық тұр. Камерасы артқы, мына жерде вспышкасы, барлығының орындары келіп тұр. Дәл өзіне құйып қойғандай болып тұр. Жаңағы мына жердегі ашық кетті. Енді мынаны қоймай-ақ қойын, кейінде көре жатармын. Жалпы маған өте ұнады, қолға ұстағанға өте ыңғайлы екен. Алтын түстес, 1000 теңгеге алтын түстес смартфон шыға келді. Осымен бүгінге тамам. Келесі кездескенше сау болыңыздар.